Татулықтың тұтқасы бірлік. Бірліктің бесігі. Тату елге тыныштық орнайды, бейбіт елде ғана береке болады. Берекелі бейбітшіл ел бола білейік, құрметті көрермендер. Армысыздар, эфирде Кел татуласайық бағдарламасы, әдеттегідей мен Тахир Сұлтан, біз бастаймыз. Құрметті көрермен, мәселеңіздің түйінін шешу үшін, қол ұшын созуға біз әрқашанда дайынбыз. Сондай-ақ біздің көрермендерімізге, кейіпкерлерімізге айтар алып қосарларыңыз болса, төменде көрсетілген нөмірлер қосулы, хабарласыңыздар, ой пікірлеріңізді білдіріңіздер. Ал бүгінгі бағдарламаны біз Қызғалдақ Талғат қызынан бастағанды жөн көріп отырмыз. Ендеше Қызғалдақты ортаға шақырайық. Сәлем, Қызғалдақ, қалың қалай? Жақсы, рахмет. Пердеңнің бетін алып тысты. Ай, бет пердеңді алып тысты. Білмеймін, қай жерге отырасың, жайғас. Ала тұрса ешкім бейжімейді. Не сұмдық болып жатқан, мен әлі де өзім дұрыс толық түсініп үлгерген жоқпын. Не мынау? Мынаның бәрі не мынау? Білмеймін. Мынау кім үшін мынаның бәрі? Мынаның бәрі маған ба деп мен қонайын деп атсам, жоқ, маған олай қонуға болмайды. Кімге және кім жасады деп ойлайсың? Білмеймін. Ештеңе айта алмаймын. Білмесең, мен айтайын. Бұның барлығын біздің кейіпкеріміз Еркін ағаға біреу жасады деп айтсам енді өтірік болады. Саған, бірақ кешегі екі жігіттің қайсы жасаған мен білмеймін әзірше. Мен өзімде жаңа студияға кіріп келген кезде таң қалдым. Қызғалдақ. Енді кешегі негіз бар ғой, кешегі эфирді көрген екен, тағы да бір жігіт пайда болды деп айтып жатыр маған. Қазір құлағыма не болып жатыр өзі? О, тауба десе. Қызғалдақ, жалпы негіз мынау сенің құрметіңе жасалған дүние. Я деппін ғой, рахмет. Жоқ, маған қарап рахмет айтпай қой, мен жасаған жоқпын. Жалпы негіз ұнап жатыр ма? Ұнапты. Андай ешқандай эмоция жоқ та, мен жақсы, мен мындай нәрсені талайын көріп тұрмын. Жоқ, мәселе. Маған мындай не емес, ешқандай не байқап тұрған жоқпын, аса бүйтіп вау дейтіндей нәрсе деген сияқты отырсың. Жоқ, мәселе ода емес қой, Тахир мырза, просто өзімді не айтарын білмей қалдым. Біртүрлі ғой енді, қаншама халықтың көзінше, соған өзім Қызғалдақ, сен қыз баласың, сен әлі жассың. Енді бет әлпетің, түр әлпетің келіскен әдемі қызсың деп мен ойлаймын және айтам. Деп айта алмаймын деп айтпаймын ғой енді. Қалжың. Қызғалдақ, кешегі енді сен үшін келген, саған келген, танысуға келген Дінасыл есімді жігітті. Сол Хамиттің жерден орнынан ұшып келіп, бұнда жұдырық көтеріп ұшып келген төбелестен кейін жалпы не айтасың? Қандай ой түйдің? Енді шыны керек, әлеуметтік желілерде бәрінде жазып жатыр да, комментарийда. Екі жігітте саған лайық емес қой, екі жігітте саған сай емес деген сияқты. Бұлай жасайық, қазір сол кешегі сәтті тағы да бір рет көрейік, еске түсірейік. Қызғалдақты сүйемін, жүрегін жаулау үшін бәріне дайынмын деген Дінасыл тағы қандай қадамдарға бармақ? Лайықты емессің, сен осындай жігітсің деп қаншама звондап жатқан адамдар отыр. Сол елдердің көзінше осы эфирде мен сезімді дәлелдеймін. Қызғалдақтың жүрегінен орын тапқым келеді. Ал қызғаныш сезіміне ерік беріп, қонақтың жағасынан алған Хамиттің Қызғалдақтан көңілі қалғаны рас па? Мені қолдайды деп мен саған жұдырық алып бардым, бірақшы мен осыны қолдамайтын білгенде мен сені қолдап үндемей қоя қоятын, бірақ мына қолдамады. Мен сенен шынымен жігітше кешірім сұраймын істегенсің меш. Бірақ мынаны иттік істегенде мен жаман жүрегім ауырып тұр шынымен. Хамидиланның анасы студияға хабарласып не айтпақ? Қызғалдақты қабылдауға дайын ба? Ал ару қызымыздың таңдауы кім болмақ? Махаббат үштігінің жалғасын бүгін көреміз. Ай, махаббат не істетпейді адамды.
Қандай қадамдарға бармайсың? айтып кетсем болады ма? Айтып кет. Мынандай ғой, енді кешегіден кейін, кеше мен өзім де білген жоқпын ғой, соның үшін негізі үлкен кісілерден, халықтан кешірім сұраймын. Бұл жер танысатын алаң емес, басқа жер емес, бұл жерде шынымен әлеуметтік мәселе болғаннан кейін шынымен ұялып тұрмын, кешеде біраз ұялып, кішкене қысылып сыртта. Солай болды да, кешірім сұраймын, мен олай болатынын білген жоқпын, олай болғанын да мен өзім де түсінбей қалдым. Сол үшін кешірім сұраймын. Ұят сат болды негізі. Сен ұялатындай ешқандай нәрсе көріп тұрған жоқпын мен. Сенің емес қой енді, бұл жерде саған сезімін білдіріп отырған жігіттердің таласы ғой. Сен өзіңнің таңдауыңды жасау, айту, я жоқ, немесе қойыңдар, мынаны доғарыңдар, жарайды, мынау маған ұнады, енді менің ойым былай болды деп айту, ол таңдау, ол өз еркің. Ол сенде. Енді кеше бұл жерде Хамидтің соншама кәдімгідей ашуға бой алдыратындай орнынан келіп жұдырық көтерді бұл жерде көрдің. Сенің қолыңнан ұстап айтса бірдеме деп, бұл жерде тұрып алып саусағымен бүйтіп тұрып, бұның мынаның деп айтқаны. Сол кешегі әрекетінен кейін Хамидке деген көзқарасың, ойың қандай? Енді ойым жаман жағын өзгерді десе де болады. Бір шетінен былай иттік істедің деген сөздер болып жатты ғой. Мен иттік істейтін ештеңе істеген жоқпын, сен өзің пландадың дегенде сөздер болды. Мен оны ешбірін білген жоқпын. Және иттік істейтінде мен Хамидпен жүріп, Хамидті тастап кетіп, или Хамидтің көзіне шөп салып деген сияқты болған жоқ та. Негізі дос енді жігітпен, енді сендер жай ғана кейіпкер, осындағы кейіпкерлер сияқты барлығымен бірдей осылай араласасыңдар болды. Басқа еш нәрсе жоқ. Енді Хамид екеуміз жақын араласамыз, енді ол бұл жерде кейіпкерлерден деп кейіпкерлер сияқты емес, одан да жақынырақ араласамыз ғой, енді былайша айтқан кезде. Қазір біздің кейіпкерлеріміз қол көтеріп отыр. Кеше біздің бағдарламамызда болмаған, бірақ Айзада мен кеше неден қарап отырдым, YouTube желісінен. Кешегі екі жігітте қызғалдаққа лайық емес деп ойлаймын. Например, кеше ана жігіт келді ғой, оның екі баласы бар. Неге өз балдарына қарай алмай тұрып, қызғалдақтың баласына қалай әке болайын деп тұр екен, мен түсінбедім. Ол жігітті кімді? Хамидті айтамын да, әлі келгеніне бір ай ғана болды. Ол ғашықпын, сүйем, күйем деген мен өтірік ол әңгімесі, қызғалдаққа деген сезімі ондай жоқ. Мен ойлаймын, екі жігіт үйленген, оның да баласы бар. Оның да баласы бар. Өзі де екі әйел жіберді. Неге сол әйелдеріне де кезінде сүйем, күйем деп айтқан шығар, кейін тастады да кетті екеуін де ары қарай емдетіп, не қылған жоқ деймін да әйелдерін. Мен ойлаймын, екі жігітті қызғалдақтың жағдайы бар, үйі бар, күйі бар, баласы бар. Сол себепті мен ойлаймын, үйіне бола келіп отыр деп пайдалану үшінші қызғалдақты. Қызғалдақ, мен саған айтар ақылым, екеуін де таңдамау, сен әлі жассың, сен әдемі қызсың, сен бұдан да бақытты болуға лайықтысың. Екеуін де мен саған лайық көрмеймін. Микрофон беріңіздер. Айтыңыз. Қызғалдақ, мен саған айтатын пікірім, сен әлі жассың, асықпа, баланды ойла, балана лайықты әке болу үшін Хамид жақсы әке бола ала ма, саған қамқоры жасай ала ма, соған сенімдісің ба, кішкене ойланып қадам бас. Мен қателігімді жасап көрмей қой. Сен әлі жассың, оқуыңды бітір, сен әлі жассың, тағы да бір диплом алып ал, сен әлі жассың ғой, қайда асығасың, жұмыс істесеш, сен әлі жассың, карьера қоласаш, неғып отырсың, жасың 40-қа келді, қашан тұрмысқа шығасың деген болмасын ең бастысы. Жоқ, Хамидтікі дұрыс емес қой, бір ай болды да келгеніне, күйем деп. Дұрыс емес. Хотя бір аз дегенде 6 ай жүру керек та, аз дегенде 6 ай. Бір-бірін түсіну керек. Жоқ, просто сонда ол да бақытты болғысы келеді ғой, ол да бақытты болғысы келеді. Олар бір-бірін жақсы көргеннен кейін бір-бірімен қосылғаны дұрыс, менің ойымша. Я потому что знаю, что они өзім, да, махаббат жасқа қарамайды. Тем более Хамид андай адам емес, баланы былай қаншама ер азаматтар қазір көріп жатырмыз. Балаларын деген тастап кетіп жатыр, жауапкершілігін алмай жатыр. Тұра тұршы, енді бұл жерде бар ғой. Сонда Хамид сезімін бұл жерде қолына ұстап кете салу керек па? Дұрыс емес соныкі. Жоқ дегенде 6 ай сынап білуіміз керек. Мен айтып отқан жоқпын.
бірақ мен айтып жатқан жоқпын. Хамиттің етегінен ұстап сонымен бірге кетемін деп жатқан жоқпын. Бір шетінен бұл жер қалау, енді басқа бағдарлама емес та, бір андай келген адаммен бүй танысып, ара қатынас жасайтын жер емес. Мен бір анық ештеңе айтып отқан жоқпын. Әлі немесе ұстап кетем, немесе ары қарай жалғастырам деген сияқты ештеңе айтып отқан жоқпын. Сондықтан Индира, Айзада, бір нәрсені айта кетейін. Мынау нәрсенің барлығын Хамит жасады деп ойлайсыздар ма? Менің ойымша, Хамит жасады деп ойлаймын. Менде сұрақ, не үшін Хамитқа қосып отырсың, Индира? Айтшы. Енді Хамиттің қара, Хамиттің біздің бағдарламаға келгендегі басты мақсаты баласын өзіне алу, бір. Екіншіден, баласы оның кішкентай. Одан кейін қызғалдақтың бір баласы бар. Ертең баласыны алғаннан кейін қызғалдақ қарай алады ма? Индира, сен емес қой Хамитке тұрмысқа шығып жатқан. Балаға қарау да оңай нәрсе емес. Тыңдайықшы бірінші, қызғалдақ ондай нәрсеге дайын ба? Хамит баласын алып шыққаннан кейін ол бала әлі толық емделіп біткенге болғанша біраз уақыт керек. Одан кейін шақалақ балаға күтім керек, қарау керек. Қызғалдақ ол нәрседен шығып қалды ма, жоқ па? Жоқ, ол екеуі жақсы көреді бір-бірін, бір ай болды. Оны мүмкін таңдау еркін өзіне беру керек шығар. Есе қызғалдақ жағынан қарасақ, қызғалдақ кішкентай кезінен көп қиыншылықтан өткен, өмірді көрген. Қызғалдақ өзін баласын іс жерге тастамай, осы уақытқа дейін бағып, қағып көтеріп жатыр. Неге Хамиттің баласын жақсы көрмеске, бір бала емес, екі бала болса, олар тіпті жақсы ана болатына мен сенім бар да. Содан кейін мен Хамитпен бірге қосылғанын қалаймын. Қызғалдақ. Сонда саған біреуші жолдан біреу осындай сезімін білдіріп жіберсе, сен сонда қолына ұстап кетіп қаласың ба сен сол адамның? Бүгін келіп алып, уже не сайраватсың мына жерде? Сен кішкене ойлансаңшы, бұл жерде мен Хамитті айтамын да, Хамит тастап кетеді қызғалдаққа, егер ертеңгі жағдайда үйленіп жатқан жағдай. Мен қызғалдақты уайымдап жатырмын да, сонда мен ойлаймын, маған да, например, біреу сөз салса, мен кете салмаймын ғой сол адаммен, сөз салып тұр екен деп. Ойлану керек кішкене адам деген. Индира, қыздар, сіздерге бір құпияны ашайын. Мынау нәрселерді жасаған Хамит емес. Хамит емес, басқа жігіт. Енді сөздің ашығы керек. Білмеймін енді, Индира, сен өзің мысал, өзің күйеулеріңмен қанша уақыт танысып, қалай араласып, одан кейін тұрмысқа шыққаныңды мен білмеймін ол жайлы. Бірақ бір ай танысып жүріп тұрмысқа шыққан біздің жаңа кейіпкеріміз Айман. Тахир мырза, 5 саусақ әртүрлі болады. 5 саусақ әртүрлі болады. Мен Хамитті өзім көріп жүрмін да, енді өзімде де ұл бала өсіп жатыр, мен көріп жүрмін, олар бақытты болатын. Мен енді ана болғаннан кейін сезеді ғой, ана болған. Қызғалдақтың мамасы болмаса да, ана ретінде мен сеземін да, Хамит қызғалдақты бақытты қылатына мен. Сен, например, Айзада саған мынандай сұрақ қояйыншы. Сен, например, күйеуін 3 баламен тастап кетті. А Хамит деген өз баласын осы жерге келді. Өз баласын алайын деп жатыр. Дұрыс Хамиттікі. Қызғалдақ оның баласына қарауға дайын емес қой әлі. Бұл өзі кішкентай. Үйленіп көрмеген қызғалдақ. Есі көрмеген қыз ол. Ана болатын. Бір емес, 2 баланың анасы болатынға дайын ол. Қазір бізге қоңырау шалып отырған көрерменіміз бар екен, Алматы қаласынан, есімі Тоғжан. Алло, сәлематсыз ба? Алло, Тоғжан, сәлематсыз? Сәлематсыз. Тыңдап отырмыз? Мен қызғалдаққа жалпы өз ойымды айтайын деп едім. Айтыңыз. Қызғалдақ, сен әлі жассың. Хамиттің мінезі өте нашар. И потом несі де характері де нашар. Екінші ержан ғой, қып-қызыл. Соған байланысты әлі сені бағалайтын, балаңа жақсы әке болатын адам табылар. Түсінікті, рахмет, көп рахмет сізге. Құрметті көрермендер, біздің студиямызды бүгін ерекше етіп безендірген, әрілендірген кім, қай жігіт екен жарнамада кейін айтамыз. Татуласу алаңы, махаббат алаңына айналып кеткен сыңайлы. Қызғалдақ, қаншама Раушангүл, қаншама қызға ұсынуға болатын еді. Обалай. Обалың жоғай. Енді үйіңе барғаннан кейін ойланған шығарсың. Кеше
жақсы бір негізі жақсы ғой. Егер былай сырттан қарасаң, бір қыз үшін кәдімгідей екі жігіт таласып жатыр. Көптеген қыздар армандаған шығар. Тү, Құдай, менде де осындай болса екен. Шіркін-ай. Өзіңе қоңырау шалып, құрбыларың жазып, ешнәрсе айтқан жоқ па? Кеше сотканы өшіріп тастадым кешке. Жақсы, енді қызғалдақ, сен барлық айтып жатыр, жассың деп. Мен де, әрине сен маған қарындасымсың ғой, жассың деп мен де айта аламын. Бірақ енді былай қарап тұрсаң, саған да тұрмыс құру керек, өмір сүру керек. Сақи мырза, өмір алда әлі қаншама қызықтар бар. Өзің жалпы негізі отбасы болуға дайынсың ба? Отбасылық өмірге. Егер Такир мырза айтып кетейін, егер менің баламды өз баласындай көре алып, жақсы көріп, әкемді сыйлап, менің ағамды, әпкемді сыйлап, бәрін сыйлап тұрса, жақсы жігіт болса, иманды жігіт, өзімді сыйлайтын жігіт, өткен өмірімді бетіме баспайтын жігіт болса, әрине тұрмысқа шығуға дайынмын. Ол барлық, былайша айтқан кезде, Ақырын сөйлеңіздерші. барлық қазақ қызының арманы шығар, ақ көйлек киіп, ұзатылып үйінен шығу дейтін. Әрине қалаймын, егер жақсы жігіт болса, бірақ білмеймін, бір шетінен асығыстық істегім келмейді. Жаңа кеше кім тәте айтып отыр ғой? Айнұр тәте, аузы күйген үрлеп шет деп. Сол сияқты ертең мен де қалаймын, келін болып түскеннен кейін ол үйдің отымен кіріп, күлімен шығып, ата-енеме шайымды беріп, таңазамен сәлемімді салып, кәдімгі келіндік атқарғым келеді да. Мен ажырасып кеткім келмейді, былайша айтқан кезде, бәрі жақсы болған қалаймын. Бір рет және соңына дейін. Иә, бір рет және соңына дейін. Сен жалпы енді қалайтын адамың, сенің идеалың деп, идеал адам болмайды ғой, бірақ бәрібір елестетесің ғой. Бет әлпеті, бойы, дене пішіні қандай болу керек? Менен ұзын болу керек, ол обязательно ғой. Менен хотя бы бір 10 сантиметр болсын ұзын болса. Сен бойың қандай? 1,75. 1,75? Түй, сен де бір осы. Енді қазір саған гүл шоқтарын шақтап келіп отырған жігіт бар, соны шақырайық. Сен сүйгенде соқыр болдым неліктен, жүректегі сезім мұзды еріткен. Енді мені кешір жаным, енді мені кешір жаным. Сен сүйгенде соқыр болдым неліктен, жүректегі қоя сал. Хамид, енді гүл, қонжы, қызғалдақ баран жаққа сен сыймайсың ау деймін. Қайда, мұн жаққа отырасың ба? Әлде тап осы жерге отыру керек па саған? Жоқ, отырады. Көр. Шардың үстінде отырып, биікте отырасың. Қонжықтың әдемісіне? Иә. Хамид, мұна осы дүниенің барлығын, Хамид, сен жасаған жоқсың. Кім жасады бұның барлығын? Қалай ойлайсың? Менің сезімімді түсінген, осы помогать еткен адамдар ғой деп ойлаймын. Сенің сезіміңді енді басқа біреу түсінбедім. Дінмұхаммед. Сен үшін дұрыстап айтшы, ойыңды дұрыстап жеткізші. Айт. Шынын айтсам білмеймін. Білмейсің? Бұл шарларды, мынау жүректі, махаббат жүрегі дейміз ғой, енді негізі тауықтың жүрегіне ұқсайды. Осы жүректі біздің редакциямыз, біздің ұжым арнайы сен үшін немесе біреу үшін жасады деп айта алмаймын. Бұны бұл нәрсе біздің ұжымның қолынан келмейді, мынандай нәрсе жасау. Бұны жасаған мүлдем басқа бір жігіт. Біз жасаған жоқпыз бұл нәрсені. Бағын сынап көруге келген жігіт шығар. Бағын сынап көруге келген жігіт шығар дейсің бе? Білесің бе, кешегі эфирден кейін, құрметті көрермендер, бізге көптеген жігіттер қоңырау шалды. Мен осындай жерде жұмыс жасаймын, жасым осынша да үйленгенмін, үйленбегенмін, студияға келсек болады ма? Қызғалдақты ұнатамын деп жазған қаншама хаттар келді.
кәдімгідей құлшынып тұрып, мен қазір самолетқа билет алып ертең ұшып келем, рұқсат етіңіздерші, мен де шығайыншы. Дінасылдан енді қай жеріміз біздің кем, біз де шығайықшы, өтініш. Осы жерде айтып кетейінші, айтқан қаншама жігіттер бар. жоқ, мен шынымен ол Тіпті жігіттен негізі Айман мен Айзадан да сұрағандар бар. Я шын айтайын, кәдімгідей қоңыраулар, хаттар келіп. негізі мен осы жерде айтып кетейінші тақырыбымызға. Айт. Кеше мендегі эфирдегі жағдайды көріп, анам да қатты ренжіді негізі. Мен бұл жерге бірінші бағымды Аллахқа тапсырып, екінші анамның батасымен келіп отырмын. Бақытты бол, егерде келісім беріп отса, кез келген жағдайда келін қылып алуға, Нұралиді да өзіне беремдей қабылдауға, екеуіңнің бақыттарың үшін барлығына дайынмын деп айтқандықтан, мен өзімнің де сезімімді кеше өзімдегі эмоциямды ұстай алмағандықтан, мүмкін кешегі халықтан да кешірім сұраймын. Чтобы маған анам үйреткен өзіңе тиесілі адамды біреуге бермеу жайлы, біреуге тапсырып қоймау керектігін үйреткен тұғын. Мен Сондай жақсы нәрсе үйретті. Ал бірақ енді қызғалдаққа кеше ит мінезге теңеген ол қалай болды деймін да? Ашу үстінде айтылған дүние ғой оның бәрі. Бірақтан сөздің шыны, қызғалдақты мен шынымен де жақсы көремін. Сен аузын жабылып еді, маған қайта шабуыл жасап. Қазіргі жігіт, қазір мына студияны безендірген басқа жігіт деп отыр. Қазір қобалжып отырсың, тіліңді жұтып отырсың. Қазір тағы да төбелес бола ма, соны сұрайын деп едім сенен. Төбелес болмайды. Не нәрсеге дайын болайық? Иә, не нәрсеге дайын болайық? Төбелес болмайды, бұл жерде мен кез келген сынаққа дайынмын. Егерде қызғалдақ мені шынымен де таңдамай қойса да мен ризамын мақұл. Өйткені менімен сөйлеспей, егерде арғарата өмір жақсы болып, біз сізде бақытты болып, екі жігіт мен де бармын ғой, сол жігіттің арасында біз сізде қайдан білесің, екі жігіт емес, сендердің сандарың көбейіп кеткен шығар. Қызғалдақ, өзің қандай пікірдесің, сен дайынсың ба қабылдауға Хамитті? Қазір үшінші кісі пайда болса, сен не істерсің? Сенің әрекетің қандай болады? Үшінші, төртінші, бесінші жігіт болса. Енді олай көбеймей қойсын. Бесінші, алтыншы болып ұят қой, былайша айтқан кезде шынымен қатты ұят сатты да ол. Мені қазір эфирдің Мен Хамитқа сұрақ қойғым келіп отыр да, Хамит жарайды, қазір сен гүл алып келіп отырсың, қонжық алып келіп отырсың. Кім кепіл сен 2 рет қол көтердің, например. 3-ші рет қол көтермесіңе кім кепіл? Қызғалдаққа. Соған сұрақ қойғым келіп отыр. Мүмкін әйел адамға шығар. Жоқ, мен естіп отырмын негізінде қол көтерді деп. Қол көтерді. Қалай? Қол көтерді деп қызғалдаққа. Кімге қол көтерді? Қызғалдаққа Хамит. Сен дұрыс түсінбеген. Тахир мырза, мен де бұл жерде көрдім да, 2 рет кім? Хамит, сен мен өз көзіммен көрдім ғой, 2 рет қол көтердің ғой. Әйелдеріңе қол көтерді. Адамдар көрді, растайды. Айзада қазір 1 минут. Айтасың. Айтпай-ақ қояйын енді бұл жерде. Айзада, сен түсініксіз болып Хамит кетеді пен қызғалдақтың қасында болған жоқсың, так что не надо просто так говорить. Егер ұрған болсам алдында отыр ғой, өзі де айтатын еді, ұрды мені, соқты деп ше. Сіздер, мен айтып кетсем болма, бұл жерде Хамитті жақтағаным емес, бірақ өйтіп басқа біреулердің айтқан сөздеріне еріп, әңгімелеріне еріп, жаңағыдай артық сөз айтудың қажеті жоқ. Мүмкін Хамит бірінші әйелін ұрған шығар, екінші әйелінде тоже солай болған шығар, енді 3-ші рет қайталанбасын деп айтқыларыңыз келіп отқан шығар. Бірақ бұл жерде ешқандай мені ұру жағдай басқандай болған жоқ. Егер мен ұратын жағдай болып жатса, ұратын жағдай немесе сілку деген сияқты жағдай болып жатса, мен өзімнің де ағам бар, ағама да бір ауыз айтсам, оны былайша айтқан кезде менің де қорғайтын адамдар бар. Жоқ, мына жерде ше кім? Жігіт ол 2-ші ретті, 3-ші ретті, 4-ші ретті қолын көтере береді. Бірақ ол анық емес қой. Менде мына жерде қыздар қараңыздар, сіздер білмейсіздер, ол кейіпкермен мен тұрамын қазір бір аптадан асты. Мен ешқандай бұның жамандығын көрген жоқпын Хамиттің. Мен айтып кетейінші. Мен айтып кетейінші. Сіздер білмейсіз. Мен ол баламен тұрып жатқан менмін. Төбелесіп ертең жігітке қол көтеріп. көтеріп. Ол просто сіздерге солай көрінгісі келген шығар, қандай пікірде болады. Сіздер адамның ішіне кіріп шыққан жоқсыздар ғой, жан дүниесін түсінбейсіздер ғой. Кеше маған аузымды жауып тұрып, мен қайта сөз бермеді. Енді қазір тілін жұтып отырып, қазір енді отыр. Мен осы жерде
апта сайын, күн сайын ойнататын, айтатын сандарымыз бар. Оны аздаған уақыттан кейін айтам. Ал дәл қазір бізді не күтіп тұр, көрейік. Не айтарың бар еді? Не үшін жүректің ортасына қызғалдақты сүйреп? Жоқ, дайын екен ғой, тұра бер. Дайын екен? Мен айтқым келгені біріншіден сені көргеніме, сенімен танысқаныма, сендей жанды жолықтырғаныма өте қуаныштымын. Дұрыс, мен өте бір аса бір миллионер, немесе бір астында көлігім, жаңада кейіпкерлердің айтқанын естідім ғой, сенің үйің бар, анау, мынау, сол үшін сені пайдаланғысы келеді деген сөздерді тыңдадым. Мендегі Аллахқа шүкір ғой, анам денімді сау қылып, Аллах өмір берген болса, сол уақытқа дейін өзім күшіммен, дәрежеммен жетіп, мен сені бақытты етуге, Нұралиге өз әкесінен де мықты қамқор болуға, мен сені шынымен де сүйіп өтуге, анамның, ақжаулықты анамның келіні етуге, маған тұрмысқа шығуға келісесің бе? Қызғалдақ жауап берді ма, жоқ па? Не деп атыр? Тахир мырза, Хамид, рахмет осындай внимание үшін, осыншалықты 16 миллионның, бүкіл Қазақстанның көзінше айтып жатқаныңа. Мен келсем, бірақ бір мен толығымен келісем, сенмен бірге боламын деп толықтай айта алмаймын. Мен әкемнің алдынан өтуім керек, ағамның алдынан өтуім керек. Өйткені ол кісілер мен үшін құнды адамдар, ең алтын адамдар. Содан кейін бір нақты жауабын берсем. Мен өзім келіскенмен мүмкін, әкем келіспеуі мүмкін деген сияқты. Сондықтан мен өзім келісіп тұрмын, бірақ әкем... Егер мен сен үшін осы жерге дейін, осы қадамға дейін, соншама халықтың алдында ұсыныс айтуға дейін бардым, маған да былай қарап тұрсаң оңай болған жоқ. Дұрыс, әке, әрбір әке өзінің перзентін бақытты болғанын қалайды, жыламай, тыныш өмір сүргенін қалайды. Мен әкеңнің алдынан өтуге де, кез келген туысқанның алдынан өтуге де, кез келген шарттарына көнуге де мен келісем. Жарайды, әкеммен танысып көр, әкеммен кездес, ағаммен кездес, әпкем бар, кездесіп, солардың алдынан өтсем. Сен ең бастысы өзің келісіп тұрсың ғой? Мен өзім келсем, тағы да айтайын, бірақ әкемнен аттап өте алмаймын. Хамид, кешегі жігіт діни ислам ба? Діни исламда Хамид сенде қызғалдаққа лайық емессің. Екеуіңде сау сүйрім болып емессіңдер. Үйлену оңай, үй болу қиын дейді ғой. Асықпа, қызғалдақ. Асықпа үйленуге. Неге үйтіп ойлайсың? Жоқ, сен сау сүйір болсаң кел. Екеуінде де бала барда неге оларды жетім қалдыруға қараш? Наоборот та, екеуі әке шеше болып, бір жан ұясы болса да, қараш қандай бақытты. Сен өзін ойлаш, көріп, мен уже жүрегім сезіп тұр, бақытты болады дегенде. Қазір мен досымнан сұрап көрейінші, Қонжық не дейсің? Ну, енді мен білмеймін. Мен мына жерде айтып кеткен деген мысал ретінде айтқан сұрағыңа. Екеуің диванға отырыңдар. Қазір бізге қоңырау шалып отырған көрерменіміз бар екен, Тараз қаласынан, есімі Роза апа. Сөйлесейік. Алло, Роза апа, сәлематсыз ба? Сәлематсыз. Сәлематсыз апа. Мен Тараздан хабарласып тұрмын, жаным. Бәрекелді. Мен қызғалдаққа айтайын деп едім. Қосылмады ғой телефонға. Айтыңыз апа. Сәлематсыздар ма? Мен Тараздан хабарласып тұрмын. Тахир, балам. Я, апа. Мінезің өте жұмсақ, қыз сияқты жылайсың, күлесің. Мен енді қызғалдаққа айтайын деп едім. Сен уәде бермей тұрғанда сақинаны тақпауың керек еді. Шешуін таппай тұрғанда. Ол бірде. Екіншіден, Хамидті мейлі жаңағы болсын, біз сияқты жаңағы көрермендер болсын, біреуді Хамидті қолдаған емес. Неге? Неге десең, енді қатты айтамын мен. Кеуіңе келмей ақ қойсын. Көрінген кейіпкерлердің сөзіне
құйышқанға қыстырылған боқ құсап, рұқсатсыз, мәдениетсіз кірісіп кетесің. Бір 10 бала өсіріп, 70 жас жасап, өмір жасаған адам сияқты. Ешқандай мәдениет жоқ мынау кейіпкерлерде де. Мынау заңгер сөйлеп атырау, Тахир Сұлтан сөйлеп атырау, анау айтып атырау. Мәдениет жоқ қой, тыңдау жоқ қой шіркін. Мен соған таң қалып отырмын. Қызғалдақ бекер Сақина тауым керек еді. Әкеңмен ақылдас, туыс бауырларыңмен ақылдас. Мынау зыпылдаған сөзіменен сенің балаңа да тіл тиіп кетеме деп қорқам. Егер алда жалда уәдеңді беріп, қосылып жатсаң, онда Тахир мырза бұларды 1 жылдан 3 жылға шейін бақылауда ұстау керек. Кімді кім ренжіп жатыр, кімді кім сөйлетіп жатыр. Қызғалдақ 14 жасынан зәбір көргеннен кейін бұл өте ерте есейген қыз. Ақылды өте ерте жинаған қыз. Мінезі де қайратты. Мен осындай қыздарды жақсы көрем. Бұл тірлігіне берік бола алады. Бірақ соның үдесінен Хамит шықпайды деймін, мен қорқам. Анау не деген сұмдық? Мәдениеттің жоқтығы сол емес пе мінекей? Келіп отырған жігітті атаң демей, енең демей ұрып жықты. Ол кімге сабақ болады? Ертең күні ол Қызғалдақтың баласында сөйлемеске кім кепіл береді оған? Ана зыпылдаған несіменен. Тағы қайталайын, көрінген жерге қыстырылған боқ сияқты. Ол мінез сен тастамайсың да, тастай алмайсың. Сол себептен қосылып жатса, Тахир мырза, мен сізге тапсырма берем. 3 жылға шейін бақылауда ұстасын. Бұйыртса, отбасы бола ала ма, бола алмай ма? Бағдарламамыз ғұмырлы болып жатса, міндетті түрде бақылауда ұстаймыз. Апа, сіздің айтқаныңыздың барлығын түсіндік. Көп рахмет ойыңызға. Рахмет жандарым. Бақытты болыңдар. Рахмет апа, көп рахмет. Айтып кетсем бола ма? Енді, айтасың, міндетті түрде айтасың, Қызғалдақ. Үлкен кісілердің енді көргені бар. Шын мәнінде үлкендерді тыңдау керек. Бірақ өзің шешім қабылдайсың. Кім болмасын, қай-қайсымыз болмасын, үлкендер тыңдаймыз, шешімді өзіміз қабылдаймыз. Ең бастысы үлкендердің айтқанын тыңдаған жөн. Не болды, көңіл күйлерің жоқ? Жоқ, нормально бәрі. Айтатын сөз қамат. Айтатын сөз қамат? Неге айтатын сөз қамат? Біздің кейіпкерлеріміздің айтары бар шығар? Бар ма? Кім айтады? Қолыңызды көтермесеңіз, аузыңыздың жыбырлағанын көрмей отырдым да. Қазаға, бізде қоңырау бар дейді. Түркістан облысынан Жадыра есімді көрерменіміз қоңырау шалып отыр екен, қазір сөйлесек. Саламатсыз ба, Жадыра апай? Сәлеметсіздер ме? Сәлематсыз, тыңдап отырмыз. Не айтарыңыз бар еді? Мен Хамит жайлы айтпақ сен. Хамит жайлы айтайын деп едіңіз. Хамит танисыз ба? Хамитті танығанда, былай сырттай танымын. Қайдан танисыз? Сырттай танығанда... Хамиттің қазіргі больницада жатқан баласының анасы бар ғой, әйелі, соның әпкесі боламын. Әпкесі. Яғни сіз қайынәпкесісіз, Хамиттің? Жоқ, қайынәпкесі емес, таныс. Гүлименен танысым бар да. Танисыз? Иә, танимын. Енді әпкесім дегеннен кейін айтып жатқаным ғой. Жақсы, не айтарыңыз бар еді, айтыңыз. Хамит, баланы қолыңа ала аласың ғой, Иә. Қолыңа ал, неге балалар үйіне өтіп кетпесін. Айтайын дегенім. Баланы аламын ғой, Иә. Сосын Гүлзатпен мен хабарласқан кезінде Гүлзат қой, сенің кенжең аты. Иә. Больницада жатқан кезде хабарласқаным соңғы ретте. Ол ауырып жатқан, ойланып, күйініп, сен жайлы көп айтатын маған. Мені жақсы көреді, мені сыйлайды. Мен оны қатты жақсы көрем деген сияқты. Мен түзеліп шығамын, сосын мен қайтып қосыламын деген сияқты сөздер айтқанда. Ол кезде де жақсы сөйлескенбіз, білмеймін, ол қалай ол псих болып кеткенін мен түсінбей отырмын да. Одан кейін хабарласпай кеттік. Оны Өзбекстанға кетті деп. Ол Өзбекстанға сол емделіп 2 айдан кейін, сол 2 айдың ішінде сондай депрессия не дейді андай? Депрессия ұшырап, сол негізінде мен Гүлиді келіншегім жаман деп айтқан емеспін осы уақытқа дейін. Дұрыс, иманды, хиджабты, жақсы қыз болған. Енді Аллахтың қалауы шығар, бірақтан біз екеуміз бір ұрысып, қырылысып, бір ажырасқан жоқпыз. Енді өзі де бір осы соңғы алдында бір сөйлескен кезімізде сол баладан маған аманат етіп тастап кеткенін, сол
маған сенетінін айтып, балаға енді оған дәрігерлер сол кезде айтқан тұғын, балаға қашан бала ер жетіп, өз-өзіне келіп, күш жинағанға дейін жоламау керек екенін ескерткен. Бірақ сол кезде де таможнийда сөйлескен кезімізде де ол маған сол кезде де айтқан осыменен барлығы жарайды, оның бәрі жақсы, жарайды. Мен де білем қыздардың мінезіне сөз жоқ. Бірақ сен көрсе қыздар баласың ғой сен, например. Көрінгенге сөйлейсің. Сен оны қызғанғансың, ұрғаның дұрыс шығар. Қызғанғансың. Сен де қазір мына қызғалдақты көріп, қызғалдақ па кім? Соны көріп, көрсе қыздар болып тұрсың ғой сен қазір. Сен бұндан кейін де көрсе қыздар дейді. Қыз көрсе қарамауыңа кім кепіл? Бас айналып қалған. Қызғалдақ, сен де ойлан, жақсылап ойлан. Мен сенбеймін, оның гүлзаттың псих болып кеткеніне ешқашан сенбеймін. Сен барып көрдің бе оны? Барып көрдім, бір рет барып көрген жоқпын, хабарласып бізге. Балаң үшін шырылдап отқаннан ғой өткен яғына. Неге енді бұлай отырсың? Қалай дейді, қайталаңызшы. Неге барып көрмейсің, неге хабар алмайсың дейді. Жоқ, хабар алған енеммен сөйлескен кезде осымен бүкілі тоқтатсын, общем бізге хабарласуды доғар. Азиз деген інісі де айтқан, інісімен де сөйлескем, әкесі осы ауырып қалғаннан кейін оған тұрмысқа баруға болмайды, осы екі баласымен осылай қала берсін деген ответтерді алғанбыз. Оны мен анамда дәлелдеп бере алады, өйтіп айтқандарын. Мен бағдарламаны жақында ғана көрдім. Сен көрген кезінде неде ютубтан көрдім. Сен балаң үшін қанша шырылдадың, тұрмыста құрмаймын, енді үйленбеймін деп айттың. Қазір істеп отырғаның несі ол? Енді дұрыс қой, балаға по-любому ана керек. Әйелсіз өткен жағдай, әйелсіз өтемін дегенім, енді чтобы мен түсіндім, анам айтып ескертті, сен еркексің. Мен еркек болғаннан сен еркексің, балаға қарай алмайсың, оған жақсы күтім керек. Дәрігерлер де солай айтқан, ауруханадан шыққаннан кейін жақсы күтім керек, ана мейірімі керек. Өйткені ол анасының көкірегінен сүт ембегеннен кейін сондай не болғаннан кейін мен ойланып, енді балам жағдайы қазірше Аллахқа шүкір ғой, альхамдулилля деп айтам. Жақсы, күшті жағдайы. Мысалы осы қалай жақсы деп айтасың сен? Балаң қазір сенің ем қабылдап жатыр. Сенің балаңа қазір мүлдем танымайтын бөтен адамдар қарап отыр. Дәрігерлер қарап отыр. Қараса, бөтен адамдар қарап отыр деген. Жоқ, балама барғанда кіргізбесе ол жерге, мен шынын айтайын, мен ол жерге барып, талай дәрігерлерге ұсыныс жасап, мен кіріп шығайыншы, карантиннің сақтық шараларын қолданып, киімдерін киіп, спецовкілерін киіп, кіріп, бір көріп шығайыншы деп айтқан кезінде болған. Бірақтан карантинге байланысты ол жерге бөтен адамның кіруіне болмайтын себепті мен әйелім жатқан кезде де кіргізбейтін тұғын. Мен баламнан айтты енді ол сұраққа жауап беріп қойды. Бардым деді, сөйлестік деді ғой. Сіз Хамидті бұрыннан танитын адам ұқсап отырсыз. Қазір енді былай, кім есіміңіз кім еді? Кешірім өтінемін. Жадыра, иә? Жадыра, сіз Хамидті жалпы білетін адам ұқсап айтып отырсыз ғой, иә? Хамид қандай адам? Хамидті білгенде мен через әйел арқылы білем ғой. Бәсе, мен сізді танымай тұрмын да. Білетіңіз болса айтыңыз. Бірақ мен Хамидті танитындаймын. Себебі ол мен жаңағы әйелінің айтқанменен қазіргі қылықтары да вообще тура келмейді. Бұл күйеуіні мақтаған, Хамидті мақтаған. Көп мақтайтын еді. Ондай, мұндай деп. Маған жақсы қарайды, мен оны жақсы көрем, ол мені деген сияқты. Жақсы, түсінікті. Қызғанады деген сияқты. Енді бұл жерде, енді жадыра мұнан қараңызшы. Жоқ, мұна дүниеге айқындық кіргізейікші. Біздің тату-тәтті болғанымыз рас. Қызғанышпен ұрыс керіс болғаны рас. Жоқ, сіз мен тыңдаңыз, мен сізді тыңдадым ғой, енді бір минут уақытыңызды бөліңіз. Сіз мені жалпы негізі әйелімнің арқасынан таниды екенсіз. Өмірде көзі қызғақ, қыз көрсе ойнағыш деп айтуға бұл жерде сіздің құқығыңыз жоқ. Өйткені сіз менің әйелім арқылы танып, егерде әйелімнің құрбысы болын, мен осы Қазақстанда әйелімнің құрбыларының бүкілін танимын. Бүкілін танимын. Олар менің қандай мінезім бар екенін, қай кезде қалай сөйлейтінімді, барлығын білет, мысалға. Түсінікті, Жадыра, сізге рахмет. Сен өзіңе сенімді болмай-ақ қой, Хамид, мен саған сенбеймін.
сен бұл қызғалдақтан да басқа қыздарға қарап осылай кетуің анық әбден. Жақсы түсіндік. Ол жаңа уақыт көрсетеді. Көреміз сіздің көрерменіміздің жадыраның ойын тыңдадық. Қызғалдақ қазір саған енді былайша айтқанда бір ақыл кеңес ретінде айтып отырғаны ғой көрерменнің. Көрсе, қыз көрсе, енді көрсе көз қызар жігіт деп айтып отыр. Әйелі жақсы еді деп әйелін өзі де мақтап отыр, көрермен де мақтап отыр. Бұл жерде енді өз еркің. Анарбек аға, сіз не айтайын деп едіңіз? Бет-пердеңізді алыңызшы. Мен де айтайын деп емен. Әнеугі менде қызғалдаққа груб айттым, аузың жауып отшы, не етіп отшы деді. Бір бөлмеде тұрамыз, алды да бытшын шығарып сабады міне, қызымнан кішкентай. Бір бөлмеде емес, бір үйде тұрамыз деп дұрыстап айтсаңызшы. Үй жалдап сол бірге тұрып жатырмыз ғой. Кроссовкасын қызымнан жасы, мен де аяйым ол. Бытшын шығарып сабап соқты. Кроссовка су. Қызғанып бытшын шығарып ұрды. Мен араласайын дедім, араласпадым. Кроссовка қайтай десе, кроссовка су. Одан алды да пышақпен бытшын шығарды. Кроссовка алба-жұлба доказать етейін дедім, керек жоқ. Мен де қызымнан кіші бақытты болған қалаймын енді. Тәте, сіз көрдіңіз ғой негіз біздің ойынды. Нападение керемет, красиво сөйлейсіз. Бытшын шығарды ғой сен. Мен кіруге ұялдым, қойшы дедім, араласпадым. Неге сіз араласпадыңыз? Күйеу емес, ешкім емес, егершіме ұрып жатса. Пышақпен тілімін еркін көрді. Доказательство қойып қойын дедім, қойшы. Бірақ қызымды аяйым, қызымнан кіші. Хамид фактымен сөйлегенде әдем сөйлейді ғой. Мынандай болған ғой ол кезде. Мойындасашы, қызымнан жасы. Кім көрді ондай? Енді айтайын міне. Кім көрді тағы да сізден басқа? Міне, Ерлан жанында. Айтайыншы, Тахир мырза, өзің айт. ол кезде төбелескеніміз рас? Міне, енді тыңдайық енді, қазір тыңдайық. Тыңдаңыз, мұнардан ана жігітке қызғанып, міне таксимен, міне үшеуміз таксимен бардық. Хамид уже үйге жетіп алған, бізден бір таксиден бір. Өтірік жүрегі талып ауырлық болады, скорый келеді, де келеді бәрі. Не істейді? Сұмдық қой мына масқара. Клонның ойын ойнайды. Үлкендерге атылғанда сондай, не тәртіп жоқ, не жоқ. Бізде бір жас үлкеннен біз советский адамыз, сыйлап өтеміз. Жоқ, бұл бас көзге қарамайды атылады ғой. Сөйлегенде красиво говорит. Түк көрмегендер ғой енді. Тыңдайық, Откровенный конкретно айтайын. Жақсы, қазір скорыйға тоқталамыз. Өзім, ол кезде төбелес. Енді көке тыңдайықшы енді. Төбелескеніміз рас ол кезде. Кіммен төбелестің? Хамидпен төбелесіп қалдық. Білесіз ғой, мен ашы жындансам андай ақ кететінді. Сразу бүйтіп не істеп кетем ғой. Нет анау. Неге беріліп кет, эмоция беріліп кетем да. Сол кезде сотканың арқасында екеміз не қылып отқанбыз да, сөйлесіп отырып, сөйтіп екеміз төбелесіп қалдық. Сосын дейтін, ол мен оны екі есе ұрдым. Сөйтіп баған ренжіп қалғам ғой мен. Айттым да, сен бәше. Бір сөз айтайын саған. Қол көтермейді, қатты ұрған жоқ, бұл просто бүйтіп сілкіледі да мен әшейін. Сосын мен оның мойнын тырнап. Хамид, мені тыңда. Хамид, сенің бірінші әйеліңде жуас болған шығар, екінші әйеліңде. Бірақ қызғалдақ возврат береді. Тоқтаңыздар, сіздер сол уақытты шынайы қабылдап қалыпсыздар. Мен айтып кетейінші, менде мына жерде әңгіме болып жатыр ғой. Ол жерде Айнұр тәтеде болды. Хамид, қыз баласын қазірден ұра берсең, үйленген кезде ұра бересің. Кейінде ұрасың. Жоқ, миды ашытпашы, короче. Миды ашытпа. Жақсы, бізге бұрынғы бізге кейіпкер болып келген Ильяс есімді жігіт бар еді. Естеріңізде ма? Сол жігіт қазір қоңырау шалып бағдарламаға түсіп отыр екен. Білмеймін енді, не айтады қазір? Тыңдайық, тілек айта ма, тост айта ма, әлде ән айтып бере ма? Қазір тыңдайық. Ильяс, қалайсың? Ассалаумағалейкум. Уалейкум салам. Қал жағдайың қалай, жақсы ма? Жақсы, амансың, өзіңіз қалайсыздар? Жақсы, аманшылық. Ал бізге бағдарламаға келіп айтатын жөнің бар еді, бірақ енді басқа қалада тұрасың ғой, қоңырау шалып түсіпсің. Не айтарың бар, тыңдайық. Біріншіден ассалаумағалейкум, Тахир мырза, қалайсыз, жағдайларыңыз жақсы ма? Шүкір. Уалейкум салам, жақсы, аман. Айта бер. Біріншіден мынау қызғалдақты енді мен Хамидпен жақсы танимын, негізі мына қызғалдаққа айтарым бар еді. Бұл жерде сен әркімге повод бергенің дұрыс емес деп ойлаймын негізі. Баста негізі екеуміз жақсы араластық, қыз бен жігіт болып жүрдік, оны өзің де білесің, арада оттан қатысу. Мен сенмен қыз бен жігіт болып жүрген жоқпын, айналайын. Ильяс, сен ар ойнаш, сен вообще менің теңім емессің. Сен вообще менің теңім емессің. Сен бірінші, сен тыңдап алшы, сен дедің. Сен өзің
мен семен қыз жігіт ретінде жүрген жоқпын. Қалай дәлелдесең, олай дәлелде, қалай айтсаң, олай айт. Сен де қызық екенсіңдер, мен бір андай жақын аралассам, сразу қыз бен жігіт жүрдік деп ойлап қаласыңдар. Қазір біледі оны. Ал енді бұл жерде мен тыңда. Сен ешкімге повод бере бер, мен негізі повод берген дұрыс емес. Сен қазір анарда шыққан эфирде айттың сен мысалға, мен жүрегім бос, сен жаңағыдай жүрегім бос, мен қазір басым бос, мен ешкіммен сөйлесіп жүрген жоқпын деп айтқаның ол бар дұрыс па? Енді ана жігіт келіп кеше саған, сөйтіп Хамит жақтан атып шықты. Сол кезде анық сенің сезімің Хамитке болса, сен айтпайсың ба сен, менің басым бос емес, кешіріңіз, ешқандай жігітке мен повод бергім келмейді, бұдан кейін деп айтсаң, бұл жерде бәрі факті болатын еді негізінде. Сен факті туралы айтып жатсың ба, мен факті айтсам ұялып қалмайсың ба, Ильяс? Сен факті туралы айтқанда, сен бар ғой, білесің ба арамызда не болған? Сен арамызда барлық нәрсе махаббат болды, дұрыс па? Махаббат болған жоқ, мен сенмен махаббат болған жоқ. Ильяс, қарашы, Ильяс, сен біздің бағдарламамызға Ильяс, қазір мен ғана емес, менің қасымда отырған қонжық досым да таңғалып отыр да, ауызы ашылып, мә деп көздерін көріп отырсың, бақырайып отыр. Сен әйеліммен татуласам деп келіп, сонда қазір мынау айтып отырған қызғалдақ, біз екеуміз махаббат болып жүрдік деп айтып. Сонда қалай сен әйеліңмен татуласуға келіп тұрып, айтып отырған? Мырза, сіз өздеріңізде білесіздер, мен дұрыс әйелмен татуласуға бардым. Соңында енді болмады, болмағандықтан мен екеуміз қызғалдақ екеуміз ақырында әкемді өлтіріп ақша жинап кеттім десе эфирден. Жоқ, тыңдасай, мен айтып кетейін да. Мен тыңдамаймын, мен не үшін тыңдауым керек? Сен неге тұра тұршы, Хамит, тұра тұршы. Не үшін өтірік айтып жатсың сен, екеуміздің арамызда бәрі болды деп кім куә оған? Айтайын деген едім, негізі Хамит, мен сені жақсы білмеймін, бұл жерде мен денсаулығымдай тасып. Бұл жерде негізі қызғалдақтың мінезі шатақ, ертең күні сенің де мінезің бар шығар, екеуің ертең бір-бірлеріне қырылып қалсаңдар, бір-бірлеріне қырылып қаласыңдар. Ильяс, қоя тұршы мына жерде. Ильяс, тыңдашы мен Айзада, сен неғып мына жерге қызғалдақты жамандап отырсың сен мына жерде, а? Ешқандай махаббат болған жоқ қой арамызда. Сонда сенімен мен де сөйлесем жаймен, например, сонда махаббат болып кете береміз ба бұл жерде? Кезекпен сөйлейікші, түсінсіз. Сенің вообще бұл жерде дұрыс емес, Ильяс сенікі. Жоқ, Ильяс, мынандай нәрсе ғой, мен айтып мынандай ғой, Тахир мырза, мен мында бәрімен күліп, ойнап сөйлесем да, соны бәрі повод деп ойлап қала береді екен да. Мен өзім сондаймын, адаммен ашық сөйлескім келеді. Білесіздер, осында редактор ағалармен бүйтіп, ой, аға, че там деп ойнап жүре берем да. Ол менің жандай нем, қалай айтсам болады? Андай да, адамға жақсы араласқым келеді да, мен бір адамға ренжіспеймін. Бірақ мен өйтіп ойнағаныңды көрмеппін. Егер че там деп келсең, енді сіз қызғалдақ қызым. Тұршы Хамитке айтып алайын. Мынандай да, тұра тұршы, жаба тұршы аузыңды. Мынандай да, мен Хамитке, Ильясқа ешқандай повод берген жоқ. Мындағы екі жігітке де мен ешқандай повод берген жоқпын, дұрыс па? Мен сонда әр жігітпен былай, че там аға не жаңалық десе, мен бәріне повод бере бергенім ба сонда? Повод деп айналайын, повод деп, мен сені жақсы көремін, симпатия бар, или мен басым бос, мен жігітім боласың ба деген әңгіме повод айналайын, санасыз, мен саған айтайын. Мен зато сен сияқты, сен әкешсен көріп отқан шығар, мұнда Айзада әпке куә. Сен сияқты әкемді өлтіріп, халықтан ақша жинаған жоқпын. Мен сол кезде сені жақсы сыйлағандықтан Фарух екеуміз мынаның артынан Шымкентке кетпекші болдық қой. Бұл менің әкем қайтыс болды деп өңіреп, жылап, бізден ақша жинамақшы болған. Біз хорошо, что ертесі күні білдік, бұның әкесі қайтыс болмаған. Сендерден ақша жинап кетті. Бізден ақша жинамақшы болған ғой. Менің әкем қайтыс болып кетті, мен дейтін, менің арқамда өліп кетті, үйтіп кетті, бүйтіп кетті деп эфирге шығартқызған жоқ. Мен эфирге Аидаға администратор қыз бар ғой. Соғыз айтайын деген кезде айтты баған, қызғалдақ айтпай-ақ қойшы ештеңе деп, мен позор болғым келмейді деді. Ертесі күні түнді таңғы сағат 4-те бұл келіп тұр екен, мен Фарухтан звондап сұрадым ғой, не болды, Ильяс кетті ма, не жағдай болып жатыр деп едім. Ильяс кетті, бірақ таңғы сағат 4-те мас болып келген да бұл. Менің әкем қайтыс болған, бұл просто сценарий деп айтқан ғой. Осыдан кейін не сұрайсың? Ертесі күні бізден еще, біз сол күні біз ақша жинап бермекші болдық, бірақ біз жинаған жоқпыз ақша. Ильяс, тыңдашы, брат, мынандай ғой, саған өткенде алдында да... Тоқташы мен сөйлеп алайыншы. Айта берсін жүргіш деп, мен ешкімге болып берген. Ақша жинаған кезде тамақ ішуге бардық, сол кезде өзім көрдім, ақша сұрап келгендерін анау жақта, әкем өліп қалды деп, ол дұрыс емес қой, туған әкесін өліп қалды деп ақша жинаған сенікі, Ильяс, дұрыс емес сенікі. Мына жерде қазір сен бүкіл Қазақстанға қызғалдақты жүргіш қыз етіп көрсетіп отырсың. Санай берсін, мен жүретінде ешкіммен сөйлесіп, ешкіммен повод беріп жатқан жоқ.
жоқпын, айта берсін. повод бермей, сен сезіммен бар адамға тоқтал деп айтып. Хамит, ой, Ильяс, на то пошло, сенің шатағың болмасын. Мен біреуге повод берем ба, біреумен жүрем ба? Сен бірінші өзің семьяңды, өз өтіріктерін жинап ал, сосын бар менің адресіме айт. Сен өткенде айтсаң. көре алмай отырған. Айтып кетейінші. Иә, Хамит сөйлесінші, Хамит қызғалдаққа сөз берші, Хамитке. Ильяс, сен өткенде бірақ сен былай жасадың ғой да, мен саған ескерткен едім, қызғалдаққа SMS жазып, бір қалайсың, анау Хамит деген кім, соның андай компаниясы қандай деп интерес қуып ең, бір рект адам құсап, или саған жіберген балдарың дұрыс сөйлесе алмаған, саған тағы да проблема керек болып тұр ғой дейме? Или сен тағы да жердің түбінен жауып алайын ба? Кел татуласайық бағдарламасы, мен Такир Сұлтан және де менің жаңа әріптесім Қонжық. Біз Кел татуласайық бағдарламасын ары қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, жұмадағы жақсылық айдарын жұма күні көрсетеміз. Кейіпкерлеріміздің біріне немесе екеуіне, үшеуіне ма, білмеймін қаншасына кейін әйтеуір бір тосын сый дайындалуда. Егер де сіздерде қосылам, бізде жәрдем берейік, қолымыздан келіп тұр, осында бір дүние жасасақ десеңіздер, онда мархабат төменде көрсетілген нөмірлерге қоңырау шалыңыздар, хат жазыңыздар. Ал біз жалғастырайық енді. Мынау біздің студиямызды бүгін безендірген жігіт, ол кеше келген Дінасыл есімді жігіт. Ол жігіт кәдімгідей өзінің сыйлығын алып, ерте келіп осының барлығын дайындады осы жерде. Содан сыйлықтарын да алды. Кәдім костюммен келем деп құлшынып тұрған жігіт. Аяқ асты жоқ. Неге жоқ? Қайсың жоқ қылдыңдар ол жігітті? Хамит, сонда сен ұялмай, сол жігіттің жасағанына ортасына келіп сөз салып тұрсың ба? Неге сен өзің соны осындай етіп жасамасқа? Сен қалайша осы бетіңмен осы кісінің жасағанына істеп отырсың сен? Дұрыс қой? Ұялсайшы кішкене. Оған біреу істеп кетсін деп міне, істеген нәрсесін алдында тұрмай ма? Дұрыс емес, ол кісінің жасағанына сен келіп сөз айтып тұрсыңдар мына жерде. Бірақ ол келем деп уәде берген ол жігіт, Дінасыл. Қорқытып қойған шығар? Күтейік, білмеймін енді. Қызғалдақ саған кеше сен өзің айттың. Иә, жақсы, мен жүрегім бос, танысайық, араласайық деп айттың өзің, Менді хабарласып сөйлестіңдер ма бағдарламадан кейін? Хабарласқан жоқ, инстаграмнан жазып жіберіпті. Қалыңыз қалай, жандай, бүгінгі күніңізге сәттілік деп, басқа ештеңе жазбаған. Сен жауап бердің ба? Мен жауап берген жоқ. Неге жауап бермедің? Мен уақытым болған жоқ, Такир мырза. Таңертең жұмысқа кеттім, жұмыстан ошақ келдім. Шынымен сотка ұстауға уақытым жоқ, болмады. Тек оқыдым, болды, өшіре салдым. Клиент келіп қалды маған. Сен уақытың болған жоқ емес, сен тәкаппарсың ғой, адам менсінбейсің, оның түрін ұнатпаған шығарсың. Ойындасайшы. Тәкаппарлық деген басқа затта болады. Оның түрін ұнатпағансың деп айтатындай. Менің ішіме кіріп шыққан жоқсың ғой сен. Хамиттің түрі сонда кешегі жігіттен әдем болып тұр ғой. Жоқ, кешегі жігіттің түрін ұнатпай тұр ғой. Жоқ, мен ой қалай болмасын, бірақ енді шындарыңды айтыңдаршы. Екеуіңнің қайсысың ол жігітті келтірмей қойған? Мен білмеймін, шыны керек. Қайсың жоқ қылдың ол жігітті? Хамит бауырым. Хамит бауырым. Бандыны қуған Хамит, сен ғой бәрін білдірген. Бір сөз айтсам. Айтыңыз. Осы қарап отырсам бар ғой, біздің қызғалдақ сені тастап кететін сияқты. Аласаңшы, маскаңызды алып айтыңызшы. Қызғалдақ қызым тастап кететін сияқты сені. Енді бұл дүние қазіргі айтылып отқан жаңағы дін кім еді? Дін ислам бет? Сол жігітті ешкім жоқ қылған жоқ неге? Дінасыл, иә. Кешіріңіз, мен ешкім одан мен шатағымда болған жоқ. Эфирден кейін, бірақ мен іздегенім рас ол жігітті. Есіктен шығып, егер действительно батыл болса, мүмкін сол жерде мені күтіп, или болмаса қызғалдақ күтетін шығар деп ойлаған. Бірақ мен қызғалдақтан шыны керек, эфирден кейін сұрадым, саған хабарласты ма, жазды ма деп. Ондай дүниелер болмады, ешкім жазбады, ешкім хабарласпады дегендей болды. Ал қазір сіздің айтатыныңызға келсем, кімді... Хамит, красиво говоришь. Біз шыққанша бар ғой, сен, міне, таксимен бардық, сен уже үйде болып алғансың. Үйде уже жүзді көрсетіп үйдесің. Таксимен барғанша сен үйде сонда сен кеше күтпей, бірінші кетіп қалдың. Кімді күтпей? Эфирдің бітігін. Хамит, сен ол кісіге қоқанлығы көрсеттің ба? Жоқ. Мен оны таба алмадым.
кетіп қалған екен. Мына жерде мен шындық айтайын. Біз шыққанда үшеуміз бірге шықтық. Бұл жерде камерада бар ғой, кішкене әр сөзі бар ғой, түйіндеп сөйлесеңіздер. Сіз алдыңғы күнмен шатастырып отырсыз. Осыдан бір 2 күнгі ол оқиғада, ал бірақ кеше шықтық, бірақ есік алдында тұрғанда айтшы, біз Хамитқа айттық, ойлап кешегі бағана келген кісі кетіп қапты ғой деп. Сонымен ол ойымызда ештеңке болған жоқ, үйге бардық. Екеуміз ғана ұйымдастық, осылай істесек қалай болады. Азанғы 5-ке ұйықтаған жоқ, шыны керек. Біз Хамит екеуміз дайындалдық айтқанда ше. Кеше жігіт мықты болса мені күтуші еді қой деп айтасың ғой. Кеше біз бірге шықтық. Бірге шыққан кезде сенің түрінден көрініп тұрды қорқып тұрғаның. Болса ғой деген жоқ. Қызғалдақ не шақырыпты? Такси. Соған шығуға тезірек асықтың ғой. Мен көріп тұрмын сен түріңнен. Мен мына жерде мені көрген эфирде айтып кетейінші бір минут Тахир мырза. Осы жерде мені көрген эфирде көрген кісілер менімен бірге шыққан кісілер болды. Мен оны іздеп шлагбаумның алдына дейін барып, қайтадан сол іздеп барған жоқсың. Машинаға, таксиға отырдың. Сол немене бір-бірін тұршы. Бір-біріне қайрап отырсыздар. Не керек сол? Екеуі де қазақтың жімгіт емес па? Намыстанбайсыздар ма кішкене? Сол жерде сен тезірек кетуге асығып отырдың. Мен көзімді, сен менімен көріп отырдың. Мейлі, былай жасайық. Енді Қызғалдақ, сен өзің шешіміңді, жауабыңды айттың. Менің түсінгенім бойынша сенің келісімің нақты емес әлі, иә? Нақты емес, үйдегілермен. Әкем мен ағам, әпкем не дейді, соған қараймын. Бауырлармен сөйлесуім керек, әкем бар, енді үйде үлкен кісілер бар ғой, сол кісілермен ақылдасып. Егер ол кісілер жоқ десе, біз қарсымыз деп айтатын болса, 100 қайтарып бересің ба? Әрине. Оған дейін тағып жүресің. Оған дейін. Ана не байқа енді бір темір бірдеңке ұстап қолына таққанға жараса, мен әкесімен, ағасымен, әпкелерімен, тәтелерімен, бүкілімен жақсы тіл табысып, жақсы сөйлесуге, барынша өзім жағдайым түсіндіруге, қалай болған мүмкін қазір эфирдегі жағдайлардан ми ашып, не болып жатыр, ана жігіт деген кім, мынау қалай болып жатыр, мен де үйімдегілер кешегінде түсінген жоқ. Маған анамның бір айтқан сөзі, ешкімнің сөзін елеме, елдің аузына елек ұстап болмайды, айтса айта берсін. Өз мақсатыңнан таймай, соңына дейін бар. Ақыры осы қызды жақсы көремін дедің, бақытты боламын дедің, балама ана болады, мен Қызғалдақтың баласына әке болам деп отырсың ба, елдің сөзіне елеместен соңына дейін барып тұрыс. Мен саған көмектесем, поддержкамды берем. Керек болса әкесінің алдына да бүкіл туысқанның алдына бірге барамын деп айтқан сөз. Иә. Что бы дейсің ғой. Қызғалдақ, енді кеше келген жігітке дін асылға айтарың бар ма? Айтып кетсем болма, Тахир мырза, енді ол кісіден де ұят болды. Келгеніңіз үшін үлкен рахмет. Егер көріп отырсаңыз, шыны керек, енді сіздің жасыңыз да менен әжептәуір үлкен. Мен сіздің 2 балаңызға ана бола аламын ба, бола алмаймын ба, ол белгісіз. Жалпы рахмет, бірақ енді менің мазамды алмасаңыз, және басқа да жігіттерге айтқым келеді, Хамиттен бастап басқа жігіттерге де жаңағындай эфирге келіп, төбелесіп, мен позорым шашудың қажеті жоқ. Бұл жер танысатын бағдарлама емес, мен бұл жерге жігіт іздеп, күйеу іздеп келген жоқпын. Мен өзімнің шаруамды шешу үшін келдім, шаруам біткеннен кейін Құдай қаласа қайтамын. Рахмет. Жақсы, түсінікті. Бұл махаббат, яғни бұл достық қайда, қай жаққа дейін барады, немен аяқталады, алдағы уақытта мүмкін білерміз. Ал әзірше Қызғалдақ, Хамит, мен сендердің орындарыңа жайғасуларыңды қалаймын. Алыңдар, гүлді, менің досым Қонысты жайғасыңдар.